Вау, Инстаграмда хит болып жатқан 699 теңгелік қамыры қолдан жайылған қытай кеспесін ішу үшін отбасымызбен бірге Сарыарқа 28 мекенжайында орналасқан Пандаламянға келдік. Ішінің атмосферасының өзі өте керемет. Екі қабаттан тұрады. Бірінші қабатында үлкен зал бар, ал егер сіз баламен келетін болсаңыз, екінші қабатында ойын залы бар. Ішінде адамдар көп болса да, сіздің тапсырысыңыз тез келеді. Сонысымен маған қатты ұнады. Біз балаларға арналған комбоға лағман және ас мәзіріне жаңадан қосылған тауық еті мен ыстық пампушкаға заказ бердік. Бұл тағам маған қатты ұнады. Дәл осы тағамды жеу үшін міндетті түрде тағы да барамын. Және ерекше қуырылған ас шаянға тапсырыс бердік. Ыстықтай алып келеді. Ең қызығы, 260 теңгеден бастап салаттарға тапсырыс бере аласыздар. Шаймен бірге қытай десерттері де бар. Ерекше тағамдардың дәмін татып, жеңілдіктерді жіберіп алмас үшін парақшасына тіркеліп, сақтап алыңыздар және астаналық таныстарыңызға жіберіп қойыңыздар, олар да осындай жеңілдікті жіберіп алмасын.